Потом қыздар, чайник техникасын сұрап жатқан қыздар. Чайник техникасы не береді? Чайник техникасы сіздің туған күн, ай, жылыңызбен саналатын техника. Бұл енді хит продажа. Поэтому мықты жұмыс жасайтын техника. Просто алыңыз да қолданып көріңіз, е. Денсаулық, махаббат, байлық, білім. Осы 4 бағытты сіздің туған күн, ай, жылыңызбен санап беремін. Шайниктің шүмегін сол бағыттарға қаратып қайнату арқылы сіз сол энергияны тартатын боласыз. Просто сенсеңіз де, сенбесеңіз де просто жасап көріңіз. Содан кейін маған результатын айтатын боласыз.